мемлекет басшысы нұрсұлтан назарбаев жұмыс сапарымен оңтүстік қазақстан облысында жүрі сапар барысында президент шымкенттің жаңа әскерлік орталығында бой тіктеген түркістан сарайын салтанатты түрде ашты жаңа мәдениет ошағы 1364 үш шақта алып салынған құрылысқа 1 миллиард 564 миллион теңге жұмсалған үш қабатты нысан заманауи дыбыстық акустикалық жарық жабдықтармен жарықталған талай тағылымды шараға куә болатын жер әрі республикада үшінші қала мәртебесіне лайық көрнекті орын салтанат сарайын аралап шыққан елбасы облыс әкімі асқар мырзахметовтың өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуына байланысты жасаған баяндамасын тыңдады одан әрмен мемлекет басшысы облыстық драма театры мен сәніне сәулеті сай бес жұлдызды риксос хадиша қонақ үйінде болып салтанатты ашылу рәсіміне қатысты